Саламатсыздар ма, балалар. Бүгінгі біздің тақырыбымыз екі айнымалысы бар сызықтық теңдеулер жүйесін құруға арналған есептер шығаратын боламыз. Яғни құруға арналған дегеннен түсінуге болады, оның барлығы міндетті түрде мәтінді есептер болып табылады. Енді мәтінді есептерден біз теңдеулер жүйесін құрастыру үшін әрбір сөйлемге мұқият мән беруіміз керек, және де кейбір сөздердің қандай амалды беретінін жақсы түсінуіміз керек. Мысал ретінде артық, үлкен, көп деген сөздер ол нені білдіреді бізге? Артық ол бізде қосу амалын білдірсе, кем ол бізде азайту амалын білдіреді. Ал егер осыған біз есе артық, есе кем десек, есе артық десек, ол бізде көбейту амалын береді. Ал есе кем десе, ол бізде бөлу амалын береді. Кейде есе артықты біз бөлу амалымен, есе кемді көбейту амалымен алмастыруымызға болады. Дәл солай артықты азайту амалымен, кемді қосу амалымен алмастыруымызға болады. Ол есептің берілгеніне қарай болады. Енді бірден мысалға көшейік. Мысал ретінде қай есепті шығарамыз? Бірден бір сәл қиындау бір есебін алайық. 1431-ші есепті қараймыз. Тік төрт бұрыштың периметрі 40 см. Тік төрт бұрыштың ұзындығын 20%-ға кемітіп, енін 20%-ға арттырса, оның периметрі 36 см болады. Тік төрт бұрыштың алғашқы ұзындығы неше сантиметр, алғашқы ені неше сантиметр екенін табуымыз керек. Бұл жерде тік төрт бұрыш салып алайық. Яғни мынау бізде өзгертілген тік төрт бұрышымыз. Бастапқы тік төрт бұрышымыз болды, оның ұзындығын А деп алайық. Енін B деп алайық. Осы тік төрт бұрышымызды біз өзгерттік. Енді қараймыз, ұзындығы A, сол себепті біз оны 20%-ға кеміттік дейді. Енді 20%-ға кеміттік, біз A-ны қалай жазамыз? A деген ол бір бүтін A болып тұр. Оның 20%-ға кемігені ол 0.8 A болады. Ал ені бізде 20%-ға керісінше артты. Мына B-ны біз 20%-ға арттырсақ, ол 1 B-міз ол 1.2 B болды, яғни 0.2, яғни 20%-ға артты дейді. Енді қараймыз, тік төрт бұрыштың периметрі, бастапқы периметрі бізде ол A қосу B көбейтілген 2, ол тең 40-қа тең болған еді. Ал енді қазір мынаның периметрі бізде кішірейтілгеннің периметрі, ол дегеніміз 0.8 A қосылған 1.2 B көбейтілген 2, бұл бізде тең болып тұр, 36-ға тең болып тұр. Енді қараймыз, осы 2 периметрді пайдалану арқылы біз теңдеулер жүйесін құрастыратын боламыз. Біріншісі бізде A қосу B көбейтілген 2-міз, ол тең болды 40-қа деп, міне бірінші теңдеулер жүйесінің бірінші теңдеуін біз мынау бастапқы сөйлемнен алып отырмыз. Тік төрт бұрыштың периметрі 40 см. Енді біз мына тік төрт бұрыштың ұзындығын 20%-ға кемітіп, енді 20%-ке арттырса, оның периметрі 36 см болады дегеннен, біз міндетті түрде оның 20%-ға кемігенін ұзындығын табуымыз керек. Және 20%-ға артқан енін тауып, олардың периметрінен біз тағы да бір теңдеу құрастырамыз. Сонда бізде қараймыз, 0.8 A қосылған 1.2 B көбейтілген 2, ол тең болады екен бізде 36-ға. Енді осы жерде біз былай, қандай тәсілмен шығаруымыз керек? Алмастыру тәсілмен. Мына есептің барлығын біз алмастыру тәсілмен шығарып шығуымыз керек. Сондықтан бүйтеміз. Біріншіден біз 2-ні 40-ты 2-ге бөліп жібереміз. Сонда A қосылған B тең болады 20-ға. Мына жерде де дәл солай істейміз. 0.8 A қосылған 1.2 B ол тең болады 18-ге дейміз. Енді біз бірінші теңдіктен мынадан A-ны B арқылы өрнектеп аламыз. Сонда A тең 20 азайтылған B. Енді біз осы A-ның мәнін екінші теңдіктегі мына A-ның орнына қоюымыз керек. Сонда 0.8 көбейтілген жақшаның ішінде A-ны жақшаға алып жазамыз. Өйткені екі өрнектің айырмасы түрінде тұр ғой. Сол себепті жақшаға аламыз. Қосу 1.2 B тең 18. Енді мынадан біз теңдеулер жүйесінен шығып, мына теңдіктің өзін шығаратын болсақ, сонда 0.8-ді көбейтеміз, 20-ға көбейтсек бізде болады 16. Е? 16 азайтылған 0.8-ді минус B-ға көбейтсек, минус 0.8 B плюс 1.2 B тең, бізде мында 18 еді, тең 18.
Енді осы жерде бізде бір айнымалысы бар теңдеу шықты. Сол себепті осы b-ны тауып алсақ, онда a-ны таба аламыз деген сөз. Енді қараймыз, ұқсас қосылғыштар ол мына екеуі болатын болса, онда бізде 0 бүтін азайтылады, ол жерде 0,4 b шығады. Тең 18-ден 16-ны азайтамыз, бізде болады 2. Енді b тең 2-ні бөлеміз 0,4-ке. Сонда b тең бізде 5-ке тең болады. B деген бұл бастапқы ені болатын. Енді ұзындығын табу үшін біз мынаны пайдалана саламыз. Яғни A ол бізде тең еді 20-дан B-ны азайтқанға. Значит, A тең 20-дан ені азайтамыз, 5-ті азайтамыз. Сол кезде A тең бізде 15-ке тең болады. Енді бастапқы периметрін тауып көрейік тексеру үшін. 15-ке қосамыз 5-ті, оны көбейтеміз 2-ге, тең 40 шықты ма? Шықты. Яғни бірінші есебіміз мынауымыз дұрыс болды. Так, қалған есептерді осы жердегі, енді өздерің шығаратын боласыңдар. Енді біз ары қарай келесі есептерді шығарамыз. Ал енді мынау қосуға байланысты берілген есебі, қосу тәсілімен шығарылу керек мына жердегі есептің барлығы. Соның ішінен 1466 есепті қарастыратын боламыз. Бұл жерде теплоход 2 сағат ағыспен жүзіп, 50 км қашықтыққа барды. 3 сағат ағысқа қарсы жүзіп, одан 10 км қашықтықты артық жүзді дейді. Теплоходтың меншікті жылдамдығын және ағыс жылдамдығын табыңдар дейді. Бұл жерде мына формуларды білуіміз керек. Е, ағыспен жүрген кезде оның жылдамдығы көбірек болады. Ол дегеніміз меншікті жылдамдыққа қосамыз ағыстың жылдамдығын. Ағысқа қарсы жылдамдықта біз не істейміз? Меншікті жылдамдықтан ағыс жылдамдығын азайтуымыз керек. Ал енді бізде осы жерде меншікті жылдамдық және ағыс жылдамдығы деген мүлде берілмеген. Сол себепті осылай қалдыра берейік. В меншікті біз қандай да бір әріппен белгілеп алайық, А деп алайық, В ағысты біз В деп алайық. Сонда бізде мынандай өрнектер пайда болады. А қосу Б және мынауымыз А азайту Б болады екен. Үлкен меншікті А деп алдық қой. Енді қараймыз. S ағыспен жүрген жолы бізде қаншаға тең болып тұр? 50 км-ге тең болып тұр. Және уақыты қаншаға тең? 2 сағат жүрген ағыспен. Енді қараймыз. S ағысқа қарсы 10 км қашықтықты артық жүзді дейді. Артық деген ол қосу амалымен келеді. Яғни надан 10 км артық болатын болса, 60 км жүрді. Ал уақытысы, ол жүру уақытысы ағысқа қарсы. Ол тең 3 сағат екен. Енді біз мына бір формуланы білеміз, иә? Арақашықтықтың формуласы S тең V көбейту T. Осы формулаға саламыз да теңдеулер жүйесін құрастырамыз. Бірінші бізде ағыспен жүрген жылдамдықты қараймыз. V дегеніміз ол бізде қаншаға тең болып тұр? A қосу B-ға тең болып тұр. А қосу B. Оны көбейтеміз T ол бізде T. Міне 2 сағатқа тең ағыспен, сондықтан 2-ге көбейтеміз. Сол кезде S шығады бізде. Мына S шығады. S ол бізде 50 км-ге тең екен. Ал енді екінші мынау ағысқа қарсы және мына ағысқа қарсы мәліметтерді пайдалану арқылы шығарамыз. Ол да дәл солай. V көбейту T ол тең S-ке. Бірақ ағысқа қарсы жылдамдықты алуымыз керек. Ағысқа қарсы жылдамдық ол бізде A азайту B. Оны көбейтеміз T уақытымыз бізде 3 сағат. Сол кезде біздің ара қашықтығымыз 60 км-ге тең болды деп мына теңдеулер жүйесін құрастырамыз. Одан кейін енді нені табу керек бізге? Меншікті жылдамдығын табу керек және ағыс жылдамдығын. Меншікті жылдамдық деген ол А табу керек, ағыс жылдамдығы деген ол Б-ны табу керек деген сөз. Енді екеуін де қосу тәсілімен шығару үшін мен 2 мен 3-тен құтыла салайын. Сонда А қосу Б тең болады бізде 25-ке. Ал мында А азайту Б ол тең болады 20-ға. Енді қараймыз, қосу тәсілімен шығару үшін оның алдындағы бірдей айнымалылардың алдындағы коэффициенттер бір-біріне қарама қарсы болу керек. Екеуін қоса саламыз, сол кезде қараймыз, А-ға А-ны қосамыз, 2А болады. Плюс B, минус B ол бізде 0 болады. Мына екеуін қосатын болсақ, бізде қаншаға тең болады? 45-ке тең болады екен. Енді осы жерден А-ны табатын болсақ, А ол тең болады 22,5-ке тең болады екен. Ал енді біз осы жерден енді B-ны тауып ала саламыз. B-ны табу үшін мен не істеймін? B дегеніміз ол мынадан өрнектеп алайықшы. B ол тең 25 азайтылған А ғой. Сондықтан 25-тен мен азайтамын 22,5-ті. Сонда B тең 2,5-ке тең болады екен. Енді есепті тексеріп көруімізге болады. Дұрыс шыққан, дұрыс шықпаған. Ол үшін бізде А мен B-ны қосып 2-ге көбейтетін болсақ, онда бізде 50 шығу керек. Міне. Көрейік. 22,5-ті 2,5-ке қосатын болсақ, онда 25 шығады, 25-ті 2-ге көбейтеміз, 50 шығады.
Ал енді 22,5-тен 2,5-ті азайтып, оны 3-ке көбейтетін болсақ 60 шығады ма? Дәл 22,5-тен 2,5-ті азайтетін болсақ 20 қалады, 20-ны 3-ке көбейтеміз 60 шығып тұр. Яғни жауап бізде қалай болады? А тең болады. А деп емес, меншікті жылдамдық деп қарастырайық. Так, В меншікті жылдамдық. Ол бізде 22,5-ке тең. Ал В ағыс жылдамдығымыз ол бізде тең болады екен 2,5-ке. Тура осылай мәтіндерді пайдалану арқылы есептерді шығарамыз.